Чат-рулет платформасында Атбасар тұрғыны Артем Абрамов сепаратистік пікір айтып сынға қалды. Ты возьмешь оружие и будешь, ну, как бы на стороне, в принципе, России, правильно? Да. Ол платформадағы басқа бір қолданушыға сұхбат беріп отырып, Қазақстанның Ресейге қосылуын жақтайтынын айтады. В референдум, да, например, проводит по тому, чтобы Казахстан присоединился к России. Ну, типа как СССР, да, обратно войти, потому что СССР это же Россия, вот. И вот как бы ты проголосовал бы? Ты бы за голосовал бы или против? За. Видео желіде кең тарап, қызу талқыға түскен соң көп өтпей Абрамовтың кешірім сұраған видеосы жарияланды. Оның сөзінше сұхбат алған украиналық әйел оған арандататын сауал қойған. Уважаемые мои земляки и казахи, прошу величайшее прощение, простите меня, пожалуйста, за то, что я сделал необдуманные слова, сказал. Ақмола облысының полиция департаменті Абрамовтың сөзінде қылмыс белгілері байқалмайды деп мәлімдеді. Полицейлер оған ауызша ескерту жасаған. Жыл басынан бері ресейшіл сепаратистік ой айтқан кемінде 5 қазақстандықтың видеосы тараған. Жұрттың жазаға тарту талабынан соң олар кешірім сұрап жатады. Полиция іс қозғағанын айтқанымен 5 азаматтың әлдебірінің жазаға тартылғаны хабарланбады. Если будет спецоперация, ты будешь за казахов или за русских, если Россия сюда придет? За русских. Демескоп қоғамдық пікірді зерттеу орталығы былтыр желтоқсанда қазақстандықтардың кемінде 3-тен 1-і Ресей пропагандасын тұрақты тыңдайды деп хабарлаған. Мыңнан аса адамнан телефон арқылы алынған сауалнамаға жауап бергендердің 33% Мәскеудің позициясын қолдайтынын білдірген. Мейірім Бақытжан, Нұртай Бердәзім, Азат Ньюс.